Хабар арнасын тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Соңғы 10 жылда Қазақстанда қатерлі ісік дертіне шалдыққандар саны артқан, шамамен 9%-дан асады. Ал аурудан қайтыс болғандардың қатары 29%-ға азайған. Астанада ұлттық ғылыми онкологиялық орталықтың құрылуы бұл дертке шалдығу көрсеткішін төмендетуге әсер етуі тиіс. Жоба онкологиялық аурулармен күрес бойынша кешенді жоспар аясында жүзеге асырылады. Сонымен қатар мамандандырылған клиникаларға заманауи қондырғылар алынады деп жоспарланған. Бүгін бұл мәселе үкімет отырысында егжей-тегжейлі қаралады. Қызылорда облысын цифрландыруға биыл 2,14 миллиард теңге бөлінеді. Оған 46 жобаны жүзеге асыру межеленіп отыр. Ақылды басқару аясындағы тиімді бастамалар 10 бағыт бойынша енгізіледі. Білім, денсаулық сақтау, көлік, тұрғын үй шаруашылығы. Кәсіпкерлік салаларын қамтитын бұл жобалар арқылы аймақ тұрғындарына қызмет көрсету сапасы арта түспек. Мәселен, онлайн аукцион, интеллектуалды жол қиылыстары, медициналық жедел жәрдемнің тиімділігін арттыруда ақпараттық технологиялар кеңінен пайдаланылады. Сондай-ақ, Сыр өңірінде дәстүрге айналған халықаралық интернет форумы ақылды қалаға тән озық тәжірибелер алаңына айналады, дейді мамандар. Тағы бір басты жобаларымыздың бірі, республикада аналогиясы жоқ, бұл IT-парктың ашылуы. IT-парк жалпы осы саланы дамытудағы ең басты рычаг механизм екендігі бізге көз жеткізді. Яғни біз осы арқылы жас аудиторияны, жас IT-мамандарды жинақтай отырып, оларға коворкинг орталықта дәріс бере отырып, өз жобаларын, стартап жобаларын жүзеге асыруға беретін бірден бір площадка аймағы екендігін дәлелдеді. Қара теңіз жағалауындағы Батуми шипажайында өткен үйрену тойында мейрамханаға келген 400 адамның жартысы астан ұшынды. Қонақтардың айтуынша, бұл жерде азық-түлікті сақтау ережелері дұрыс сақталмаған. Ғимараттың іші ыстық болғанына қарамастан, тез бүлінетін тамақтар той басталарға дейін дастарханға тым ерте қойылған. Аджария ауданының денсаулық сақтау орталығы қазір сараптама жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оның қорытындысы бірнеше күнде белгілі болады. Балаларға арналған клиникаға жоғары температурамен және жүре ғайну белгілерімен 4 бүлдіршінді жедел әкелді. Олардың үшеуін үйіне қайтардық. Біреуі әзірге стационарды емделіп жатыр. Оның денсаулығы қазір бір қалыпты. Ақштағы түрлі сала өкілдері қазақ елін елордамыздың 20 жылдық мерейтойымен құттықтап жатыр. Олардың ішінде екі ел арасындағы қарым-қатынастарды нығайтуға зор үлестерін қосқан мәдениет қайраткерлері де бар. Мен сіздерді Қазақстанның елордасы Астананың 20 жылдығымен құттықтағым келеді. Нью-Йорк ұлттық өнер клубы үшін бұл өте үлкен шара. Осы мейрамды сіздермен бірге атап өтпекпіз. Сол себепті Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының көрмесін ұйымдастырып, туындыларын зор мақтанышпен жұртқа көрсетіп отырмыз. Бұл Қазақстан мен ақшты жалғаған тағы бір көпір болды. Қазақстан Астанасын 20 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Әртістеріңіз бен музыканттарыңызға таң қалам. Және астаналық шеберлердің өнеріне әрдайым сүйсініп жүремін. Қазақстанды өте жақсы көремін. Екінші отаным деп те атаймын. Астанаға барғанда уақытым керемет өтеді. Музыкалық тәжірибе жинап келемін. Барша қазақстандықтарды Астананың 20 жылдығымен құттықтаймын. Елдеріңіз ертегідегідей тамаша. Қайта баруды армандап жүрмін. Бүгінде Астана еліміздің туристік орталығына айналуда. Әсем қаланы тамашалауға былтыр өткен экспо көрмесі аясында 3,5 миллионнан астам адам келген. Бұл небәрі 3 айдың көрсеткіші. Елорданың 20 жылдық мерейтойына орай келушілердің қатары биыл да артады деп күтіледі. Шаһардың көрікті жерлерін қызықтайтын шетелдіктердің дені Қытай, Ресей, Германия, Ұлыбритания және Корея елдерінен келеді. Біз келгенімізге міне бүгін бір апта өтті. Яғни Астананың бар жерлерін көрдік. Хан Шатырды, Байтеректі, бүгін Думан сауық орталығына келдік. Балалармен өте керемет, жақсы әсерде қалдық. Последний раз были 37 лет назад. Мен бұл қалада соңғы рет 37 жыл бұрын болған екенмін. Астана шынымен әсем шаһар. Зәулім-зәулім ғимараттар. Бұның барлығы бәйтеректен анық көрінеді. Мен Астана қаласына алғаш рет келіп тұрмын. Астананың әдемі жерлерін барлығына барып көрдім.
Айта кетейік, қазіргі таңда Астанада туристерге арналған 3 автобус бар, олар күніне 4 рейс жасап отырады. Келушілердің ыңғайлылығы үшін көліктер арнайы аудио жүйелермен жабдықталған. Яғни мұның арқасында туристерге белгілі бір нысан жайлы ақпарат қазақ, орыс, ағылшын, неміс, қытай және түрік тілдерінде айтылады. Все три автобуса имеют один маршрут. Барлық үш автобустар бір бағытта жүреді. Бұл бағыттар біріншісі Океанариум, Бәйтерек, Мега Силквей. Жүру уақыты 2 сағатты құрайды. Біз Ресейдің Орлы қаласынан келдік. Қазақстанда алғаш рет болуымыз. Астана бізге өте қатты ұнады. Бүгін біз Океанариумға барып керемет әсер алдық. Шаһардағы ғимараттардың құрылысы өзгеше орналасқан. 2019 жылдың соңына дейін Елордада Есіл өзені арқылы өтетін жаңа көпір салынады. Жалпы қаланың бас жоспарына сәйкес 2030 жылға қарай Астанада барлығы 30 көпір салу жоспарлануда. Соның бірі қазір құрылысы қызу жүріп жатқан Самал ауданы мен амфитеатрды байланыстыратын жаяу жүргіншілер көпірі. Әріптесім Бірлік Берікұлы сөз алады. Ағысы жылдам, қарқыны күшті, қоршаған ортаға қуат берген тіршілік нәрі секілді. Елорда да қарқынды дамып, айналасына дем беріп келеді. Жалпы Астана Еуропа мен Азияны жалғайтын көрікті көпірге айналып үлгерді. Айтпақшы, көпір демекші, Елордадағы әрбір көпір көздің жауын алады. Алғаш болып Есіл өзенінде тұлпар көпірі салынды. Ізінала қос жағалауды байланыстыратын бірнеше көпір бой көтерді. Оның ішінде автокөлік және жаяу жүргіншілер көпірі де бар. Ал мына жаңа көпір жаяу адам мен велосипедшіге арналған. Жаңа көпірдің табалдырығын Астана қаласының тұрғыны ретінде мен бірінші болып аттайын деп тұрмын. Әрине қуаныштымын. Бір айтып өтерлігі, мына сырттан қараған кезде көпірдің көрінісі мүлдем басқаша, ал ішіндегі көрініс өзгеше. Бұл жердегі құрылысшылардың айтуынша, бұл жұмыс аяқталуға шақ қалды, сондықтан төніп тұрған қауіп жоқ. Ендеше жақынырақ барып, көпірдің құрылысы қалай жүріп жатқандығын бірге көрейік. Құрылыс қызу жүріп жатыр, аяқталуға аз қалды. Көркемдігі көз тартар көпірдің ерекшелігі де бар. Мәселен, мұнда 3000-нан асатын темір жапырақтар орнатылған. Көлемдері бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Бір жағында 3 метрден аса велосипедпен жүретін, бір жағында 7 метр, орта жағында 15 метрлік жаяу адам жүретін көпір болып есептеледі. Мынау енді мынау Атырау облысының сыйлығы, Астанаға беріліп жатқан сыйлық көпір. Бұл да өте күрделі көпірлердің бірі болып есептеледі. Бірақ бұндай көпір Қазақстанда жоқ. Иә, әдемілігі бір бөлек. Алдына салмағы 2500 тоннаны құрайтын көпір су бетіне қалай орнатылғандығын біреу білсе, бірі білмес. Бірақ бұның технологиясы өте күрделі, қиын технология болып есептеледі. Әуелі дамба салынып, дамбаның ортасына труба қойылады, мына судың ағысын тоқтатпас үшін. Сол дамбаның үстіне свая орылып, қорғандары көтеріліп, мүсіні келіп шығады. Сұлу сұлбасы түзілген көпірге көпшілік тамсана қарап жүр. Құрылысы аяқталса, аяңдап жүруді асыға күтеді. Тіпті алыстан арнайы ат шаптырып келгендер де бар. Соны көру үшін келіп тұрмыз біз енді, Ақтау қаласынан келіп тұрмыз. Шымкент шырайлы қаласынан біз Астананың 20 жылдығына қонақ болып келіп отырмыз. Міне Астананың осыдан 3-4 жыл бұрын келгенде бұндай емес еді, қазір өте әдемі көркендеп жатыр. Көз тартып тұрады, аппақ ақ шаңқан кеме сияқты мына жерде жүріп жатқан. Үйіміз жақын жерде. Нам ешқандай не әлгі турецкий берег не нужен, вот рядом все. Бұл көпірді Атырау облысы Астана қаласының 20 жылдығына арнайы тарту етті. Сондықтан болар, көпірдің сыртқы пішіні Атыраудың символын айшықтайтын балыққа ұқсайды. Бірлік Берікұлы, Аманжол Байғазин, жаңалықтар. Әзірге осы жаңалықтарымызды сондай-ақ хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы басылады. Келесі эфирде жүздескенше.